Батыс Қазақстан облысы Сырым ауданында бұралқы иттер 72 қойды тамақтап кетті. Оқиға Жымпиты ауылында болған. Қаңғыбас иттер түнде қораға кіріп, қой қозыны баудай түсірген. Қазір өңірдегі әріптесім Ардақ Мұратқызы бізбен тікелей байланысқа шығады. Ардақ, мал шығын өтеле ме? Жергілікті билік өкілдері не дейді? Қайырлы күн, Нұргүл. Негізі заң бойынша бұралқы ит өлтірген малға өтемақы төленбейді. Ал аудан әкімі шығынға ұшыраған ауыл тұрғынына демеушілік көмек көрсететінін айтты. Демеушілерден жалпы бұндай оқиға негізі бұралқы иттердің малға бас салуы наурызда да болған. Ол кезде ауыл тұрғыны Батырбек Жұбанғалиевтің 12 қойын жарып кеткен. Ал соңғы 2 түнде 60 қойды қырып өлтірген, тілерсегі тістеліп жараланғандар да бар. Сұмдық жағдай. Алдын шоғын асырап отқан малымыз. Бұл маған 3 рет жолыпты. 8-ші наурыз күні 12 басымды өлтірді. Сол кезден бастап хакиматтың табанын тоздырдым. Жалпы саны 70 үстінде кетті. Міне жатыр ғой міне. Мына жүре алмайтын қойлар кеше сойдық. Сойған міне керек. Өткен жоқ. Бәрін далаға лақтырдым. Жалпы ауылда мұндай оқиға жиілеген, полицейлер мен ветстанса мамандары қойға 40 ит тиген қаңғыбас екі иттің көзін жойған. Жыл басынан бері ауылда 155 ит ұсталған. Жалпы осы итті күтіп ұстау ережесін сақтамаған үшін ауылда 18 тұрғынның үстінен әкімшілік жауапкершілік іс қозғалған. Нұргүл. Рахмет, Ардақ. Бізбен тікелей байланыста Оралдан әріптесім Ардақ Мұратқызы болды.